Ганконг ғалымдары коронавирустың жаңа түріне қарсы вакцина ойлап тапқанын жариялады алайда оны толық сынақтан өткізу үшін кемінде бір жылдай уақыт қажет бұл туралы Ганконг университетінің маманына сілтеме жасап саут china morning post газеті хабарлады зерттеушілер әдеттегі тұмауға қарсы вакцинаға коронавирустың антигенін қосқан осылайша мамандар жаңа препарат тұмауға да коронавирус қоздырған өкпе қабынуына да ем болады дейді ал қытайлық мамандар болса дерттің дауасын бір жарымайда айда дайындауды көздеп отыр вакцинаны жасау біраз уақытталады. алады қазіргі таңда вирус марқылы арқылы препарат дайындалуда оған кемінде бір ай кетеді содан кейін жасалған вакцинаны сынақтан өткізіп бекіту үшін тағы екі апта керек соңғы мәліметтерге сәйкес коронавирус қоздырған пневмониядан 132 адам қаза тапты ал оны жұқтырғандар саны 6 мыңға жақындап қалды солардың жүзге жуығы шанхайдан қазір қытайдан шетелдік азаматтар эвакуацияланып бұл елмен әуе және теміржол қатынастары тоқтатылып жатыр халықтың үрейін алған аурудан ухань қаласымен қоса ел астанасы бейжіңде де қанғырап, бос қалды